Allahu Allahu Allahu. Aral Meşti İslam Akbaratlık Ağartu Parakşası osunadı. Allahu Allah Allahu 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 Allah. Peygamber oğan Allah'ın iyiliği men selamı bolsun. Ömrinden dersler toptaması. Ustaz Nursultan Ismağanbetulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadullah Rabbil Alemin. Salatan ve selamun alel mab'uthil emin. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ötken sabahımızda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin umur bayanındağı Etiyopya'ya jasalgan ikinci hicret, sol kezdegi Habasha, hazırgı Etiyopya memleketine jasalgan ikinci hicret turalı aytıp jatkan bolatınbız. Kureyştin müşrikleri, Müslümanlardın bunday şikten şıguşlığına kattı kasarsıp, olardın artınan deru, özlerinin en kımbat bağalı-bağalı zatlarının bağırlığın alıp, sol eldin patçasına, sol eldin patriarchlarına sıyğa tartu üşin, para retinde beru üşin, Amr ibn As bin Abdullah ibn Abi Rabi'a degen iki Kureyş işindegi İki jigitti sol Najashiga qaray arttarından quvib jibergizdi. Quvgunchi retinde. Bul Amr ibn As bin Abdullah ibn Abi Rabi'a ikkovi jetkenden keyin esteringizga salib ayta ketayin. Amr ibn As degen bul kishi Arabning ichindagi chiqqan 5 duhatul Arab deydi. Arabning ichinde bularning basına, bularning o'ylov qobiliyatini, hech kimning o'ylov qobiliyati yetmaydigan 5 kishi bor Arabning ichinde. Solarning biri o'si Amr ibn As. Amr ibn As degen kişi. Bul qazir dal qazirgi vaqtlarda ul müşrik kezi erteng İslamdı qabıldaytın kezeng bolat. Sondıqtan bul müşrik kezindegi oqiqalarni aytıp jatırmız. Sonı men bular da jetedi Qurayştın elşileri. Kelgenden keyin bular birden Najashiga kirmeydi. Najashiga birden kirmeydi. Bular sol eldegi patriarchlarga kiredi. Din ökilderine kiredi de солардың әрқайсына жеке-жеке сыйақы, жеке-жеке жаңағы Меккеден алып келген бағалы құнды сыйлықтардың, заттардың барлығын таратып береді де айтады: "Ертең бізді" дейді. Мына біз ертең Наджашидің алдында сөйлеген кезімізде біздің де сөзімізді сөйлеп сендер жаңағы қуаттап тұрсаңдар дейді. Сонымен солардың барлығы келісіп жақсы деп ертеңіне Амр ибн Ас пен Абдулла ибн Аби Рабиа екеуі Najashiga алдына кіреді. Ал мұсылмандар 83 еркек, 18 әйел болып, бұлар келіп қойған Эфиопияға. Сонымен Najashiga алдына кірген кезде айтады: "Уа патша" дейді. "Уа патша, сенің еліңде өздерінің дінінен безген, ата-бабаларының дінінен безген, туған-туыстарынан алшақтаған, олардың қарғысына ұшыраған ата-аналары бізге айналайындар алып келіңдерші" деп өтініш қылған бір топ қаңғыбас жастар бар дейді. Міне, соларды біз өзіміздің елімізге алып кетуге келдік. Олардың қандай дінде екендігін біз әлі күнге дейін білмейміз дейді. Сонда жаңағы беріп қойған ғой енді аналарға, патриархтарға, екі жақтағы. Патриархтардың барлығы: "Уа патша, дұрыс айтады бұлар" дейді. Елдеріне қайтару керек ондай қаңғыбастарды. Діннен безгендерді, ата-бабасының діннен безген болса, деру қайтару керек оларды еліне деп жаңағы екі Құрайштың елшісін қуаттай кетті дейді сөздерімен. Сол кезде мінекей көрдіңіздер ме, осы жерден білеміз. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтты: "Хабаша елінде әділ патша тұрады" деді. Хабаша елінде әділ патша тұрады, ол елде ешкім зұлымдыққа ұшырамайды деді. Көрдіңіздер ме, соның бірінші белгісі мінекей. Najashi не деп айтты? Najashi айтты: "Сендер ол жігіттерді әуелі шақырыңдар" деді. "Тыңдайық біз оларды" деді. Көрдіңіздер ме? "Оларды шақырыңдар, тыңдайық. Егер де шынымен сондай болатын болса іс, онда оларға шешім қабылдаймыз" деді Najashi. Najashi-дің шын есімін айттық біз: Асхама ибн Абжар. Асхама ибн Абжар деген кісі. Сол жаңағы адамдарды жіберіп мұсылмандарды Эфиопиядағы жаңағы қоныстан келген мұсылмандардың барлығын алдыртады өзінің сарайына.
Сонымен жолда келе жатқан кезде айтады, арамыздан біреуіміз сөйлейді. Кім сөйлейді? Жағафар ибн Абу Талиб айтады, мен сөйлеймін дейді. Мен сөйлеймін, не болса ол болсын, шындықты айтамыз дейді. Қандай жағдай болсын, не бар, пайғамбар саласын бізге қалай үйретті, сол нәрсені айтамыз деді ол. Сөйтіп, Нәжашидің сарайына кірді барлығы. Нәжаши айтты, «Әй, сендер өздеріңнің жұрттарыңнан безген, діндеріңнен безген адамдарсыңдар ма?» деді. «Біздің елде не істеп жүрсің сендер?» деді Нәжаши. Сонда Жағафар ибн Абу Талиб тұрып айтты. Я, енді сендер ұстанып жүрген қандай дін деп сұрап отыр ғой. Жағафар ибн Абу Талиб тұрып айтты да, «Уа патша» деді. «Біз негізінде бұрын дейді, путқа табынатын, өлікселерді жейтін, мәйітті жейтін, арсыздықтың түр-түрін жасайтын, туыстық қарым-қатынастан қолды үзген, туыстармен байланысты үзіп тастаған, және де көршілермен мүлдем дұрыс қатынаса білмейтін, күштілер әлсіздерін езіп, тісін батыратын ел етік дейді өмір сүріп жатқан. Бірақ Аллах тағала бізге бір жақсылықты қалап, өзіміздің арамыздан бізге оның тегі де шыққан болмысы да және өзінің бойындағы асыл қасиеттері де белгілі болған арамыздан бір кісіні пайғамбар етіп таңдады. Біз соған ілестік. Біз ата-бабаларымыз сыйынып келген путтарға сыйынудан бас тарттық. Ол бізге аманатқа қиянат жасамауға, көршінің ақысына кірмеуге, туыстық қарым-қатынасты үзбеуге, балаларды тірілей өлтірмеуге, өлекселерді жемеуге, путтарға сыйынбауға, тек қана жалғыз Аллаһқа ғана сыйынуға бұйырды. Біз соған ілестік. Және ол бізге намаз оқуды да бұйырды дейді. Бірақ бес уақыт намаз әлі ол кезде парыз болған жоқ. Бес уақыт намаз әлі парыз болған жоқ. Бес уақыт намаз хиджреттің миғраж оқиғасынан кейін барып парыз болады. Және ол бізге дейді, қан төгуге бас тартқызды дейді. Тыйым салынған нәрселерден, Алла және оның елшісі тыйым салған нәрселерден бас тартуымызға бұйырды. Сол сияқты біздерге өліксенің етін жеуді арам қылды дейді. Осы сөздерді айтқан кезде Нәжаши айтты, сендерге пайғамбарларың әкелген нәрседен бірдеңе бар ма деп айтты дейді. Сол сендердің пайғамбар деп ілесіп жүрген адамдарың әкелген нәрседен бірдеңе бар ма дейді. Иә, әлбетте бар. Ол бізді. Сенің еліңе ешбір адам зұлымдық шекпейді деп жіберді негізінде дейді. Сенің еліңде ешбір адам зұлымдық шекпейді, зиянға ұшырамайды. Ол сондай әділ патша деп негізі сенің еліңді таңдап жіберді. Және бізге әкелген нәрседен саған оқып берейін деді Жағафар ибн Абу Талиб Мәриям сүресінің аяттарын оқыды. Мәриям сүресіндегі Иса пайғамбар мен Мәриям анамыздың қиссасын баяндады. Мәриям анамыздың Закария пайғамбармен болған қиссасын баяндады. Оның жүкті болғандығы, оған келіп Жәбірейіл алейхиссаламның үрлегендігі жатырына рухты. Аллах тағаланың бұйрығымен. Ол әкесіз дүниеге келгендігі. Бір құрма талының түбінде келіп, жаңағым Иса алейхиссаламды қанша бір қиындықпен босанғандығы. Жайындағы оқиғалардың барлығын Құранның аяттарымен біртіндеп оқып келе жатқан кезінде Нәжаши егіл-тегіл болып жылады. Жылағаны сондай, оның сақалдарын су шайып кетті дейді. Нәжашидің жылағанын көріп, әлгі оқиғаны тыңдап отырған Құранның аяттарын естіп отырған патриархтар жаңағы паралы болған, олардың барлығы да жылады дейді. Олардың алдындағына парақтар су болғанға дейін жылады дейді. Сөйтті де Нәжаши айтты, «Әй, мұсылмандар» деді, «Сендер айтып жатқан нәрсемен, Исаға келген нәрсе, мына бір терезеден шыққан сәуле сияқты» дейді. Екеуі де бір нәрсе дейді. «Сендер менің елімде амандықта өмір сүресіңдер. Ешбір адамның саусағының ұшы да тимейді сендерге. Барыңдар сендер боссыңдар» деді. Сол кезде ана паралық болған патриархтардың барлығы қиналып кетеді Амр ибн Астан. Не істейміз? Нәжаши оларды босатып жібереді. «Сендер екеуің» дейді, «келген жақтарыңа қарай кете беріңдер» бар дейді.
Amr ibn Asb pen jağa Abdullah ibn Abi Rabah Mekke'ye qaray Mekke'den geldiler o. Bar ikeun ketibirler Mekke'ye qaray deydi. Süytitti ikeu jalab janiden chiqib bara jatıp saraydan Habash kimning Najashidin sarayından chiqib bara jatıp Amr ibn Asb aytat deydi jağa qasında Abdullah ibn Abi Rabah'a. Erten köresin deydi. Men sonday bir sözlerdi aytam deydi. Najashi bizdin qolimizga tapsta jibirdi deydi ana 101 adamdi deydi. Najashi qolimizga tapsta jibirdi biz. Sonda Abdullah aytat qasında Amr qoya salayq boldu deydi. Не болса, о болсын, біздің туысқандар ғой, бәрібір болар дейді. Қатты кетпей қояйық дейді. Сонда Амр ибн Ас, валлахи дейді, Алла мен ант етейін, бастаған істі соңына дейін бәрібір жеткіземіз дейді. Сонда ертеңіне тағы бірдеңе айтайын деп тұр да бұл. Ертеңіне болған кезінде бұл екеуі қайтадан рұқсат сұрап Нәжашидің алдына кіреді. Сөйтеді де айтады: "Уа Амиршім, сен дейді, олардың Иса туралы айтып жүрген нәрсесін естідіңіз бе?" деп айтады. İsa туралы не айтатынын білесіз бе олар? Олар İsa'nı Allah'ın құлы деп айтады. А олар не деп айтады? Allah'ın ұлы деп айтады. Құдайдың ұлы деп айтады İsa'nı. Құдайдың ұлы деген сөз Мәриям анамыз Құдайдың әйелі болып шығады сонда. Лам яттахиз сахибата вала валада дейді Аллах Тағала Құранда. Ол сондай Алла дейді. Оның ол әйелді де баланы да өзіне жаңағы тірек қылып алмады дейді. Оның әйелі де, оның баласы да жоқ дейді Алланың. Ондай нәрселердің барлығынан пәк олардың айтып жүрген нәрселерін. Деген кезде Нәжаши айтты, олай болатын болса, өздерінен тыңдайық деді. Көрдіңіз бе, қандай өте әдемі нәрсені жасап жатыр. Адам екі тараптың жаңағы әңгімесін тыңдамайынша шешім шығаруға болмайды. Бұл әділетті адамдарының, әділетті қазылардың сипаттарынан. Бір жақты тыңдап алып, мына жақ келмеген жаққа қарай шешім шығарып жүр, бұл әділетсіздік. Сондықтан пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам бұл кісіге мінездеме беріп жатқан кезде айтып отыр, ол әділетті патша деп отыр, зұлымдық көрмейтін ешкім. Әділеттілігін көрдіңіздер ме? Шақыртыңдар деді қайтадан, ерінбей. Сонда олар бұл екінші жолы қорқып кетті Жағфар ибн Абу Талиб. Бірақ деді, біз кешегідей өзімізге бұйырылған қалай бар солай айтамыз деді. Пайғамбар салсам бізге қалай үйретті, дәл солай айтып береміз деді. Сөйтті де сарайға келді. Сонда Нәжаши айтты: "Әй мұсылмандар, сендер Иса алейхиссалам туралы, Иса туралы не айтасыңдар?" деді. Сонда Жағфар ибн Абу Талиб айтты: "Уа Амиршім" деді. "Біз Иса туралы не айтпаймыз?" деді. "Бізге Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам не айтты Иса туралы? Біз соны ғана айтамыз" деді. "Не айтты сендердің пайғамбарларың?" Ол айтты, İsa Аллахтың сүйікті пайғамбары әлі елші, сүйікті пайғамбары әлі құлы дейді. Бұл Жабраил алейхиссаламның Мәриям анамызға әкелген рухы дейді. Және Аллах Тағаланың оған салған сөзі дейді. Міне осы нәрсені айтамыз біз дейді. Сонда Нәжаши тұрды да, сендер айтып тұрған нәрсе дейді. Қасындағы шыбықты алды да, мына шыбықтан артық та кем де емес дейді. Демек, Нәжашидің өзі не деп мойындап атыр Иса пайғамбарды? Алланың ұлы емес, құлы деп қабылдап атыр Нәжашидің өзі. Нәжашидің жүрегіне кешегі оқиғадан кейін ақ не кіріп кеткен еді? Иманның алғашқы дәні себіліп кеткен Нәжашидің жүрегіне. Осылай сөздерді айтты да, сендер менің елімде қалағанша тұрыңдар дейді. Қалағандарыңша тұрыңдар. Бұдан былай кімде кім сендерге бір ауыз сөз айтатын болса, бір ауыз ауыр сөз айтатын болса, намыстарыңа тиетін. Олар налог төлейді, салық төлейді деп. Олар салық төлейді. Олар салық төлейді деп үш рет айтты дейді. Сендердің ренжулерің деп, маған біреудің бір таудай болған алтынды әкеп беруінен хайырлы емес деп. Маған бір тауды әкеп беріп, наларды ренжітші деп, мен оған келіспеймін деп Нәжаши. Сол кезде мына жақта отырған патриархтар көбір-көбір әңгіме. Сонда Амр ибн Ас пен Абдулла ибн Аби Рабайға мына әкелген сыйлықтарының барлығын "Эй Амр ибн Ас" деді. "Өздеріңмен бірге алып кетіңдер" деді. Аллах Тағала маған бұл патшалықты берген кезде менен бір тиын да пара алған жоқ дейді. Енді Алла маған адамдарды бағындырып берген кезде адамдар үшін мен пара аламын ба деп айтты дейді. Бар заттарыңды алыңдар да кете беріңдер елдеріңе деп айтты дейді. Көрдіңіздер ма? Кешегі сабаққа байланады бұл оқиға. Өткен сабақта Нәжаши қалай келіп билікке айттығы?
Өздері іздеп жүріп, ел аралап жүріп, құлдық қылып сатып жібергеннен кейін тауба келген жоқ па Нәжәшіде? Сүйтіп бір бұны таққа отырғызған жоқ па? Соны айтып отыр. Аллах Тағала мені бұл таққа отырғызған кезде менен пара алған жоқ дейді. Енді мен дейді, адамдардың арасында үкім шығаратын кезде сендерден пара алмақпын ба дейді Нәжәші. Міне, бұның әділетті патша екендігіне тағы да бір дәлел көрсетіп отыр. Өзі тарих бойынша әділетті патша деп аталған адамдар саусақпен санарлық 10-ға жетер жетпес адам ғана. Тарихта миллиондаған басшылар мен патшалар өткен. Олардың ішінде 10-ға жетер жетпесі ғана әділетті деген атақталған. Сонда демек қалғандарының көбінде не бар деген сөз? Өте үлкен проблема бар деген сөз. Әділ патша, пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, әділ патша қиямет күні Аллах Тағаланың саясында, аршысының саясында ешбір нәрсе пайда бермейтін күні, адамдар ыстыққа күйетін күні Алланың аршысында 7 топ болады дейді. Сол 7 топтың ең біріншісі дейді, әділ патшалар дейді. Алланың аршысының саясында демалып жатады дейді олар. Мінекей солардың ішінде кім бар екен? Нәжәші бар екен. Тіпті Нәжәшидің сондай Алланың сүйген құлы екендігіне дәлел. Бұл кісі дүниеден өтіп кеткеннен кейін де, Эфиопия жерінде өлген бұл. Дүниеден өтіп кеткеннен кейін де Айша анамыз айтады. Біз Нәжәшидің қабірінен шығып тұрған нұр туралы әңгімелейтін біз дейді. Адамдар Нәжәшидің қабірінен шығып тұратын нұрды көретін болған екен. Жалғыз ғана адам тарихта, жалғыз ғана адам. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям ғайып жаназа намазын. Мәйіт жоқ алдында. Алдында мәйіт жоқ. Бірақ пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям жоқ мәйітке жаназа оқыған жалғыз адам кім? Осы Асхама ибн Абжар ан-Нәжәші екен. Соншалықты пайғамбар саллаллаһу алейхи ва салламның құзырында және Аллаһ Тағаланың құзырында қандай керемет тұлға екендігі осы оқиғадан білуге болады дейді Нәжәшидің кім екендігін. Сонда мына жерде жаңағы оқиға болғаннан кейін гүбір-гүбір әңгіме кетіп отыр. Патриархтар жас сарайдан шыққаннан кейін халықтың арасында сондай әңгіме таратады. Мына Нәжәши дінін сатып жіберді деп айтады. Нәжәши дінін сатып өзгертті, діннен безіп кетті Нәжәши. Деген кезде халықтың барлығы бұл христиан дінін ұстанатын мемлекет. Мына жер, мына жақтың барлығы Византия империясына қарайды. Христиан дінін ұстанатын мемлекеттер. Сол кезде не істеді? Халықтың арасында дүмпу басталды. Дүмпу басталды, адамдар көтеріліске дайындалып жатты. Сонда Нәжәши, Алла одан разы болсын, Джафар ибн Абу Талиб және бір топ мұсылмандарды сарайға ешкім білмейтін күйде шақырып алды дейді. Ешкім көрмеген күйде шақырып алды дейді. Сөйтті де айтты дейді. Әй Джафар, егер де қазір халық қатты көтеріліп кететін болса, менің қолымнан билік пен тақ таятын болса, сендерге жағалауда кемелер дайындап қойдым дейді. Соған мініңдер де елдеріңе қарай кетіңдер дейді. Ал егер де дүмпу басылып, мен билігімде қалатын болсам, онда сендер де менің елімде амандықта қалып, құлшылық ғибадаттарын жасай беріңдер дейді. Сонымен Нәжәши мынадай бір теріге Алладан өзге тәңір жоқ, Мұхаммед оның елшісі, Иса да оның сүйікті құры әрі пайғамбары деп жазды дейді. Мынадай терідегі парақша сияқты теріге. Соған жазды да орап мынау жүрегінің тұсына, төс қалтасына салды дейді ішінен. Сөйтіп халықтың арасына шықты. Уа халайық, мына көтеріліп жатқан дүмпулерінің себебі неде? Деген кезде халық жапа тармағы айқайлады. Сен дініңнен бездің, сен бейттің, сен сүйттің деп айтқан кезде, сендер егер де менен дейді, Иса туралы сұрап тұрған болсаң, Иса менің мына жеріндегі нәрседен артық та кем де емес деп айтты дейді. Сен жаңа Исаны Алланың құлы деп айтып атсың, әй Нәжәши деп атыр ғой халық. Егер де Иса туралы айтып жатқан болсаңдар, онда Иса дейді, менің мына жерімдегі нені меңзеп тұр ол? Жаңағы парақты, терідегі жазылған жазуды меңзеп тұр екен. Менің мына жерімдегі нәрседен артық та емес, кем де емес деп айтты дейді.
Sonda halktın barlığı dereu su sepkendey basıla kaldı deydi. Barlığı basıldı da keyin qaray üylerine qaray tarap ketti deydi. Mine sol kezde Najashi İslamdı qabıldap qoygan eken. Onun İslamdı qabıldap qoygandığın biz Peygamberliktin 20-sı yılında bilemiz. Peygamberliktin 20-sı yılı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem əlemnin 8 yerine İslam'a şakırı uqatın joldaydı. Sol hattın en birincisi nemese ekincisi osu Najashi'ye joldanadı. Sol kezde Najashi'nin karama qarsı jazgan hatında aytadı: "Ey Muhammed, men bayağıda qabıldap qoyğanmın İslam'dı" deydi. Mağan Ja'far ibn Abu Talib İslam turalı aytqan kezde deydi: "Men sonun qolında İslam'ı qabıldap qoyğanmın" deydi. "Al eger ey Muhammed sen qalasaң" deydi, "men qazir bükül biyligimdi tastap sağan qaray ketuge azirmin" deydi. "Eger kel deseng" deydi, "men sağan qaray baramın ey Allah'ın elçisi. Және мына басымды сенің аяқтарыңның астына қоямын" дейді. Егер де мүмкіншілігім болса, мына билікті тастап бару, онда мен басымды саған аяғыңның астына қоямын деп айтты дейді. Сол оқиғадан кейін пайғамбарлықтың 22-ші жылы, хиджреттің 9-ші жылы пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям Табук жорығынан келген кезде, тарихтағы ең ауыр жорықтан келген кезде Наджашидің дүниеден өтті деген хабар болады. Сол хабар келген кезде Мәдина қаласында пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям Наджашиге не оқиды екен? Ғайып жаназа намазын оқиды екен. Мінекей, осындай үлкен тарихтағы ұлы оқиға Наджашидің исламды қабылдауымен аяқталған екен. Ал алдырамыз, бүйтеміз, сүйтеміз, келген мүшриктерді, жаңа мұсылмандардың барлығын азаптаймыз деген Құрайштың мүшриктері бұл жолда өздері жаңағы абыройлары айрандай төгіліп қалған екен. Бұлардың осы әрекетінен кейін Құрайш мүшриктерінің қасарысуы, мұсылмандарға зәбір беруі одан сайын арта түсті дейді. Одан сайын арта түсті. Тіпті бұлар сахабаларды жиналып отырғызбайтындай дәрежеге жетті, араларын ажыратып тастады дейді сахабалардың. Бас қосып 4-5 сахаба отыра алмайтындай болып қалды дейді. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямды да сахабалармен бірге отырғызбайтын қылып тастады дейді. Тек жанынан ажырамай жүрген жалғыз ғана кім бар еді дейді? Абу Бәкір ас-Сиддиқ бар еді дейді. Абдулла ибн Абу Кухафа. Абу Бәкір ас-Сиддиқтан басқасының барлығын пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям жанынан үзіп тастап отырды дейді. Бір күні пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям Қағбаның жанына келіп тауап жасап жатқан кезде, Құрайштың мүшриктері Қағбаның жанында отырып алып, пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға сондай ауыр-ауыр сөздер айтты. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям бір айналды Қағбаны. Екі рет айналды Қағбаны. Үшінші рет айналған кезде дәл сол сөздерін жаңағы қайталап мүшриктер айтып жатқан кезде пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям қарап қалды: "Ей Құрайш" деді, "мен сендерге өлім әкелдім" деді. Осындай сұсты бейнесімен пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям: "Ей Құрайш" деді, "мен сендерге өлім алып келдім" деді. Сонда денелері дір ете қалды Құрайштың. Денелері дір ете қалды. "Ей Мұхаммед, болды, өзіңнің ісіңді жалғастыра бер" деп айтты дейді. Сөйтті де пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям қайтадан өзінің тауафын жалғастырды дейді. Бұл бірінші. Ертеңіне Ұқба ибн Аби Муайт деген кісі пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям жаңа мүшриктермен отырған кезде: "Қазір Мұхаммед сәждеге барады. Сол кезде мен" дейді, "өкшеңмен езем" дейді, "басынан езем" дейді өкшеңмен. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям Қағбаның жанында сәждеге барған кезінде Ұқба ибн Аби Муайт пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның басынан аяғын өкшесімен езді дейді. Басын топыраққа тығып жіберді дейді пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Ертеңіне Ұқба ибн Аби Муайт келді: "Бұл ол ештеңе емес, мен Мұхаммедті енді буындырып өлтіремін" дейді. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям Қағбаның жанында намаз оқып тұрған сәтінде келеді де, оралған бір матаны әкеліп пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның мойнына асып алып, арқасынан былай қарай көтерген дейді пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямды. Сонда пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның көзі ұясынан шығып кететіндей дәрежеде беті қып-қызыл болып кетті дейді. Аяғы жерге тимей қалған көтерген кезінде. Мойнынан ұстап алып, арқа немен буындырған екен матамен. Сонда осы оқиғаны есті, Мұхаммедті андай қылып азаптап жатыр деген хабар жеткен кезде Абу Бәкір үйінен жүгіріп шықты дейді. Абу Бәкір радиаллаһу анху келді де жаңағы Ұқба ибн Аби Муайтпен төбелесе кетті дейді. Сол кезде қасындағы отырғанның барлығы Абу Бәкірге жабылды дейді. Абу Бәкір пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның үстіне жатып алған кепкінің астында қалды. Дым есін білмейді дейді. Келіп анасы мен қыздары келіп Абу Бәкір мен пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямды көтеріп алып кетті дейді. Сонда Асма анамыз айтады: "Әкем үйге келген кезде" дейді, "шаштары төгіліп жатыр" дейді.
Басынан тіп-тіп тастаған Абу Бәкірдің әкем үйге келген кезде әкемнің шаштары төгіліп жатыр дейді. Мінекей осындай жаңа ана Эфиопиядағы кетіп қалған мұсылмандарды алдырталмағаннан кейін енді пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға және оның сахабаларына олардың өкпесі мен кегі ызасы одан сайын арта түсті мүшриктердің. Осындай күндердің бірінде пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям тоқтатпады. Ешқандай тоқтатпады. Өзінің жасап жүрген дағуатын тоқтатпады. Бір күні Сафа төбесінде тұрған кезінде пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям адамдарға Аллаһтың дінін айтудан шаршамай айтып тұрды дейді Сафаның төбесінде. Сонда Абу Джахил Алланың дұшпаны келді де: "Әй Мұхаммед, мен саған қой деп айтпап па едім?" дейді адамдарға уағыз айтуыңды. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям оны елемейді. Елемейді де алдында тұрған шамал жиналған халыққа Аллаһтың дінін үйрете береді. Аллаһтың жалғыздығын айтып тоқтатпай айтып жатқан кезінде Абу Джахил жерден тасты алады да пайғамбарымыздың жанына келіп басынан бұрып таспен. Сонда басынан аққан қан дейді, денесін шайып кетті дейді пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Адамдардың барлығы сол кезде тарап кетті. "Мен сенбей тұрсың ба, мен әй Мұхаммед" деп айтты Абу Джахил. "Мен сенбей тұрсың ба, мен әй Мұхаммед, осы ма саған керек болып тұрған әй Мұхаммед" деп басынан бұрған екен. Бұл оқиғаны көріп тұрған Абдулла ибн Жудаан деген баяғы естеріңізде болса бір өткен сабақтарда айтып кеткен кісі, сол кісінің азат етілген күні бар екен. Сол жаңағы тыңдап тұрған адамдардың ішінде бар екен. Сонымен пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям сол жерде жаңа бетін жуу үшін қан-қан болған бетімен үйіне қарай кетіп қалды дейді. Адамдардың барлығы да тарап кетті. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям үйіне кетті, соның артынша арыстандай айбатты болған Хамза ибн Абдул-Мутталиб Меккеге аңаулап кіріп келе жатыр екен, аңаулап. Енді Хамза бұның көкесі екен біледі жаңағы күн. Сөйтті Хамзаның алдына жүгіріп шығып: "Әй Хамза" дейді, "сенің бауырыңның ұлына Абу Джахилдің істегенін білесің ба?" деп. Осылай осылай оның бет аузының барлығын қараған қылып тастады дейді. Сонда Хамза пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям түрін көрген жоқ әлі. Сондай ашумен келді де Қағбаның жанында отырады ғой мүшриктер. Қағбаның жанына келді де өзінің де үлкен садағымен Абу Джахилдің жанына келіп садағының ұшымен Абу Джахилдің басынан бұрды дейді. Абу Джахилдің басы қараған болып жарылды дейді. "Ей Абу Джахил, қашан қоясың сен менің бауырымның ұлына тиіскенді? Енді бұдан былай тиісетін болсаң біліп қой" дейді. "Мен де соның дініндемін ей Абу Джахил" дейді. Енді бір боғау сөзі бар Хамзаның айтатын Абу Джахилге. Оны айтпай қоя салайын. Бір кемтік сөзі бар Абу Джахилге айтатын. Дене мүшесіне байланысты. Сол сөзді айтады да: "Мен де соның дініндемін" ана ашумен естіп жүр ғой, күнде таяқ жеп жатқанын жетеді енді бұған. Хамзаға өзінің бауырының ұлына істеліп жатқан зиян толды мына іш деген. Соның бар атылып шықты. Сөйтті де мына жақтан Бәни Мағзум, Мағзум тайпасы, Абу Джахилдің жаңағы тайпасы ғой, кілең соғыс құмар адамдар, орындарынан атып тұрды дейді. Мына жақтан Бәни Хашим атып тұрды дейді, Абдул-Мутталиб, Хамза ибн Абдул-Мутталибтің руы. Екі жақ атып тұрды дейді. Сонда Абу Джахил айтты дейді: "Тоқтаңдар, тоқтаңдар" деп айтты. "Бүгін мен бұның бауырының ұлына" дейді. Яғни бұның бауырының ұлы деген сөз Хамзаның бауыры Абдулла. Абдулла кімнің әкесі? Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның әкесі. "Бұның бауырының ұлына мен бүгін" дейді, "біраз зиян жасап қойған едім, керек емес, тоқтатыңдар" деп айтты. Мінекей Хамза осылайша өзінің аузынан шыққан сөзі өзінің шынымен Аллах тағала жүрегіне исламның нұрын ашуымен жалғасты дейді. Сөйтіп пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның жанына келіп исламды қабылдады дейді. Хамза исламды қабылдаған кезде исламның мерейі үстем болды дейді. Енді "Әй Мұхаммед" деп адамдар айта алмайтын дәрежеге жетті дейді мүшриктер. "Әй Мұхаммед" деп айтып жүр ғой Абу Джахилдер, әй ұқбалар. Жоқ, енді Хамза исламды қабылдаған кезде "Әй Мұхаммед" деп айта алмайтын дәрежеге жетті мұсылмандар. Міне осы Хамзаның исламды қабылдағаннан кейін 3 күннен кейін тарихта өте ұлы оқиға болады. Тарихта өте ұлы оқиға болады. Ол оқиға өкінішке орай иншалла келесі сабаққа қалып қойды. Сондықтан келесі сабақта жалғастырамыз. Субханакаллаһумма хамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта астағфируку ва атубу илейк. Алла разы болсын.